Көлік кептелісінен көз аштырмайтын Алматы Бішкек тас жолындағы базарлар біртіндеп сүріліп жатыр. Орнына 10 жолақты үлкен трасса түседі. Қазір құрылыстың сметалық жобасы жасалуда. Ал жолды кеңейту жұмыстары 2017 жылдың маусым айында басталады. Оған дейін жол бойындағы 25 сауда нүктесі алынып тасталады. Қазір барлық базарындағы сауда орындарын бұзу жұмыстары басталып кетті. Бұл туралы Алматы қалалық жолаушылар көлігі және автокөлік жолдары басқармасының басшысы Мақсұт Исақов мәлімдеді. Оның айтуынша, бұл мәселе 15 қыркүйекте вице-премьер Асқар Маминнің қатысуымен талқыланған. Отырыста Алматы-Бішкек трассасының Алтын Орда жанындағы бөлігін жаңартудың жобасын дайындау және шығынын есептеу тапсырылған. Қазіргі есеп бойынша Қалқаман шағын ауданы мен Асыл Арман тұрғын үй кешені аралығындағы 3 шақырым жол кеңейтіледі. Ауыр емес қарапайымдығы жасалған себебі оны 2017 жылдың аяғына дейін бітіру үшін. Біріншіден ақша аз кету үшін, екіншіден бітіру үшін. 10 жолақты болып салынып, айырма жолдар бәрі салынып болғаннан кейін барып, ол жолды біздің қаланың қалаға беру жөнінде тапсырма берілді. Өйткені ары қарай оны жаңағы қала күтіп ұстау керек. Жоба бойынша республикалық маңызы бар трассада 10 жолақты жол түседі. Оның 3 жолағы транзиттік, яғни кідіріссіз көліктерге арналады. Бір жолағы ары-бері бұрылатын сол маңайдың көліктеріне арналса, тағы бір жолақ қоғамдық көлікке арнап салынады. Бұл жолаққа басқа көліктердің кіруіне тыйым салынбақ. Жолдың бұл бөлігінде 3 жерден кері айналу үзігі қалдырылады. Олардың біреуі Қалқаманның тұсында, екеуі Асыл Арман жақта салынады. Алтын Орда базары сол орында қалады. Келесі жылғы республикалық бюджеттен жолды жаңартудың жобалық сметалық құжаттамасын дайындауға 150 миллион теңге бөлу қарастырылған. Ал жалпы 3,5 шақырымдық жолды кеңейтуге республикалық бюджеттен 10 миллиард теңге бөлінбек.